Басикиге қабілетті ел ғана азылы мемлекеттердің қатарына еналады. Ол үшін қуатты индустриялық өңдеуш сектор құруға мән беру қажет. Президент Қазақстан халқына арнаған биылғы жолдауында сирек металдардың ғылыми салалары атап айтқанда электроника, лазерлік техника, коммуникация және медициналық жабдықтар үшін маңызды екенін ескеріп, игеру ауқымын ұлғайту керек деген еді. Ал дәстүрлі мұнай-газ секторына қатысты, оның экспорттық әлеуетін сақтай отырып, басқару, өндіру және көмірсутектерді өңдеудің жаңа тәжірибелері керек екенін айтты. Бүгін Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамы Ақтөбе басқармасының ұжымымен кездескен мәжіліс депутаттары Ізбақ Өмірзақов пен Асхат Бекеновтер жолдау туралы көптің пікірін толыққанды сіздердің жаңағыдай инфляция болсын, басқа нелеріңіз болсын, тарихи жаңағы баға көтерілсе де сіздердің өздеріңізге жаңағы мекемелеріңіз ішінде индексация басқаларда жүргізіліп отырады екен. Сондықтан әлеуметтік жағдайларыңызда, әлеуметтік жаңағыдай пакеттеріңізде де болар, соцпакет деп былайша айтқанда жақсы екен. Жер қойнауын біздер дұрыс пайдалана білуіміз керек. Соның ішінде тек қана мынау мұнай мен газға ғана тәуелді болып болмайды, сонымен басқа қазба байлықтарымызды да зерттеп, соның байлығымызды біліп, соны өңдеуге. Кәсіпорында 700-дің үстінде адам қызмет етеді. Басқарма директоры Аманжол Тажығалиевтің айтуынша, өткен жылда табысты аяқтаған, бірде бір өндірістік апат тіркелмеген. Акционерлік қоғам қазір Бейнеу Базой магистралдық газ құбыры жобасы аясында үлкен жұмыстар тындырып жатыр. Өткен жылы іске қосылды Базой Шымкент газопроводы. Біздің ОМГ үшін ол дополнительный объем работы. Біздің коллектив үшін тағы да табыс табуымызға соңғы 17 жылдан бері тариф көтерілмей берді. Транзит газы и хранилище бізде Қазақстанда ең үлкен подземный хранилище газы осы Ақтөбе облысында Базой елді мекенінде 3,5 миллиардқа газ хранить ететін хранилищеміз бар. Бейнеу Базой Шымкент газ құбыры іске қосылысымен көгілдір отынның игілігін көретіндер көбейетіні анық. Магистралды газ құбыры екі кезеңмен іске асырылады. Екінші кезеңі 2014-2015 жылдарға бекітілген. Құбыр Маңғыстау, Ақтөбе, Қызылорда, оңтүстік Қазақстан облыстарының аумағынан өтеді. Ақпай Сұлтанмұрат, Жасан Жұбай, Тәулік.